Жаңа телефон соғып, бейне жазбаңыз өшіп қалды. Сондықтан айтатыным екінші мәселе желтоқсан оқиғасы. Желтоқсан оқиғасында мен де комсомол хатшысы болдым, яғни 3-ші курстың студенті болып жүріп, жатақханада бірге тұрып, ол кезде әскерден келген 22 жасар балам, достарымызбен бірге 2 күн алаңда болдық. Мен өзімді герой санамаймын, батыр санамаймын. Қазір бәрі кеудесін керіп жүр ғой, мен алаңда болдым, маған үй беріп, пәтер беріп, мен өйтіп айта алмаймын. Бізге тек қана желтоқсанның кезінде таза жазаланған, жұмыстан шыққан, оқудан шыққан жігіттерді мойындауымыз керек. Біз ешкім шығарған жоқ. Біз сияқты курсымызда жүрді талай адамдар, бірақ біз алаңда болдық. Сондықтан сол кезде мен комсомол хатшысы бола отырып, шығаруға КГБ ұсынған 16 адамның 14-ін алып қалдым. Өз басым қазір айта аламын, сіз сұрағасын ғана айтып отырмын. Қаншама жылдан кейін айтып отырмын, мен деген сөзді мен ұнатпаймын, бірақ маған сол деканымызда орыс болып, партбюрода орыс болып, маған асырып тастады. Сен осыны қарашы, өткені біз қазақша білмейміз деп. Сонда 14 адамды мен алып қалуға тікелей атсалыстым. Бірақ екеуін мен алып қала алмадым, өйткені екеуі ректорға студенттік комсомол билеттен лақтырған. Енді мен оларды алып қала алмадым. Мен кінәлімін ба, кінәлі емеспін, бір Құдайдың өзі біледі, 22 жасар бала. Сондықтан мен өз басым сол комсомолда болғанымда халықтың алдында, тарихтың алдында арым таза деймін. Тағы да бір факт керек болса, Иманғали Тасмағамбетов бірінші хатшы болып тұрған кезде мен ең жас комсомолдың идеология бөлімінің басшысы болдым, жарты жыл. Сол кезде Лениншіл жас газетін біз жас алаш қылып өзгерттік. Ленинская смена газетін экспресс деп өзгерттік. Сонда экспресс деп өзгерткен кезде мен қағазын қарап отқан кезде мен айттым, бұл қандай экспресс? Ол кезде КЗ деген жоқ қой. КЗ деген құлағымызға сіңбеген. Мен айттым, К деп қойыңыздар. Қазақстандық, өткен Московский экспресс па ол, Ленинградский экспресс па белгісі ғой деп, сонда К деген әріп болсын деген бір адам мен. Ал жас алашқа ол кезде алаш деген сөзден қорыққан бәрі. Бірақ сол кезде Уәлихан Қалижанов ағамыз бар редактор. Біз архивтен қарап, ең бірінші аты жас алаш екен. Ғани Мұратбаев құрған кезде ол коммунистік жас емес, басқа емес. Дәл жас алаш деген естіген. Сондықтан біз архивте солай жазылған деп атын жас алаш деп өзгерткенбіз. Сондықтан комсомол қатарында болғаным рас. Комсомолда енді бәріміз болдық қой, мен де болдым. Комсомолдың қатарында жүріп, енді мен ұлттық бір мүддені қатты қорғадым деп айта алмаймын, бірақ сол кезде адами қалпымыздан айырылып қалмай, тілімізге, өзіміздің рухымызға атсалысуға шама шарқынша сол кездегі 22 жасымдағы қалпымда үлес қосуға атсалыстым. Сондықтан мына өткендегі мен білем дау-дамайды. Мен журналистерге жауап бергенмін, жас алашқа жауап бердім, 1-2 сайтқа жауап бердім. Сенің де маған қатты айтқан сөздеріңді жұрт айтып жатты. Сондықтан егерде... Өзі ренжіп қалдым сізге кәдімгі. Мен айтатыным, егерде сол халқым, жұртым, әсіресе жастар оны осылай қабылдаса, мен кешірім сұрайын халықтан. Бірақ мен бір көксеуші, соны бір мұраттарын жандандырушы ретінде емес, сол жаңағы досыма адал ретінде ғана бар. Мен ешкім шақырған жоқ. Сондықтан осы күнге дейін меніңше адамның осы тәуелсіздік алғанға дейінгі не айтып, не қойды, қандай тірлік жасап жатыр, қандай іске атсалысып жатыр, сонымен қарау керек сияқты. Сөзімізді аяқтайық. Менде бір соңғы сұрақ бар. Біз таяуда ұсыныс жасадық. Ассамблея народа Қазақстана деген неге. Енді министрге хат жазамыз, мәжіліске. Мемлекеттік білім берілу қазақ тілді болу керек, тек қана қазақ тілді болсын деген. Оны қолдайсыз ба? Мемлекеттік білім орындарында балабақшадан бастап, мектеп, жоғарғы білім орынға шейін тек қана ресми қазақ тілді конституциялық мемлекеттік тілде. Түсіндім. Біріншіден, менше қазақ тілінің өрістеуіне, кең қанат жаюына баршамызды қолдаймыз. Мен өз басым үш тілділік деп айтып жүргенге мақалада жаздым. Бастауыш мектептерде, бастауыш сыныптарда бәрі тек қана қазақша болу керек. Бастауыш сыныптарда тілі, лексикасы, ойлау жүйесі,
санасы қалыптасқаннан кейін барып басқа тілді үйренуге керек Жоқ, деген. иә, Жоқ, түсініп отырмын, мен сабақ ретінде жалғастырып иә, отырмын. аха. А бірақ екінші мәселе, мен енді бұны ойлану керек деп ойлаймын, өйткені жоғарғы оқу орындарында барлық пәндер, барлық әдебиет бізде қазақ тілінде бар ма? Жоқ әлі. Мысалы жоқ. Оны аудармасақ болмайды. Иә, сондықтан мен ойлаймын, мысалы өз басым ойлаймын, бұған да бір кезең-кезеңмен қарау керек сияқты. Мына жерде 7 жылдық. Иә, бағдарлама жасау керек. Өйткені енді Шекспирдің бәрін аударған жоқпыз. Иә. Тағы не? Гюгоның бәрін аударған жоқпыз. Жүздеген автор бар. Әлемдік бүкіл дүние Алтын мойындаған әдеби, философия. Сондықтан меніңше мен 100% қолдаймын бұндай идеяны. Бірақ ертең сол орыс тілінде жетіп келе жатқан бізге әдебиеттерден біздің сол бір 10-15 жылдың ішіндегі ұрпағымыз айырылып қалмау керек. Сондықтан меніңше біз мысалы бір мен өзім бір нем бар, жеке пікірім, мүмкін келіспейтін шығарсыз. Путинді, Кремльді, Украина мен Қырымдағы аннексиялық саясатын біз жек көріп, біз жалпы орыс мәдениетін, орыс әдебиетін, орыс классикасын 100% тәрк етуге мен қарсымын. Әрине, Чехов, Булгаковта Путинға ешқандай қатынасы жоқ. Әрине, сондықтан меніңше қазақ тілінің өрістеуіне мейлінше жол ашу керек. Мен мысалы 3 баламда мен кезінде үкіметте жүрген кезде фамилиясын айтпай небір мықтылар келіп айтқан маған, балаларымызды бірге оқытайық деп. Сөйтіп барып мықты мектептерді қарасам 95-96 жылдары қазақша оқытпайды екен. Ол кезде сондай мода болды. Мирас деген бір мектепке шақырды, Бәс деген мектеп болды. Мен балаларымды бергім келді, бірақ қарасам қазақша емес екен, орысша екен. Орысша, ағылшынша. Сосын мен қалай, мен Әміржанның балалары ертең қазақша білмесе болмайды деп, сондықтан мен 3 баламда таза қазақ мектебін бітірдім. Бірақ қазақ мектебін бітіргендер үшеуі де екеуі жақсы қызметтерде жүр, бірақ мен білуімше оларға айтқан, сіздің 3 тілділік үшін біз мойындап отырмыз дейді. Өйткені өкінішке орай осы 20 жылдың ішінде бізде Қазақстан, Алматыда, біз енді Алматыда тұрып отырмыз ғой. Жастар пайда болды, орысшасы мықты, ағылшыншасы мықты, қазақшасы нашар. Сондықтан біз өзімізден, бізде бір Москвадан келіп біреу бізде диктат жасап қойыңдар деп жатқан, бұл қазақтың өзінің істеп жатқаны. Сондықтан меніңше сіздің жаңа ойыңызды қолдаймын, бірақ ол кезеңмен болу керек. Әрине, бізді айтып отқан жоқ, бір күннің ішінде ауыстырып тастау керек деп. Оған бір бағдарлама керек, 5-7 жылға бөліп. Сосын екінші жолы бар, осының бәріне бір қоғамдық сипат беру, саяси сипат беру. Президент қазақша білмейтін министр, қазақша білмейтін әкім тағайындамау керек. Президент өзі тек қана қазақша сөйлеу керек. Сосын ол да егер эфирден шығып, біздің экономикамыздың министрі, тағы басқа салалық министрлер таза қазақша сөйлеп отырса, онсыз да билікті ұнатпайтын, үкіметті жек көретін халықтың бүйрегі бұрар еді. Мына бір қазақтың бір қара домалауы ғой сөйлеп жатқан. Ең болмаса осының сөзіне құлақ түрейік деп. Әйтпесе олар орысша сөйлеп, анау ауылдағы орысша сөйлегісі келмейтін қазақпен тіл табысқысы келеді. Сондықтан меніңше бұның тілді дамытудың астары өте терең, кең, ұсынысыңызды қолдаймын, жаңағы менің кішкентай бір түзетуіммен. Яғни бізде ол үшін балама информация болу керек. Егер де біздің егер инженер болатын болса, оның үлкен оқулығы қазақша аударылса, ол ертең тек қана қалай жаңағы шетел, Британияның болма, Францияның ба оқытушысының, маманның кітабы қазақша аударылса, пән міндетті түрде аудару керек. Енді біз мәңгілік қалмаймыз ғой, орыс тілді ғана соның тілімен арқылы басқа нелерін оқып, жаңағы сіз айтқан Шекспирді қазақ тіліне аударылу керек. Оған енді рухани жағы, қалай еді, рухани жаңғыру бірдеме істеп жатқан сияқты, бір 2-3 кітабын алдым қазақ тіліне аударған. Жоқ, ол бірдеме емес. Мен біраз кітабын қарадым, қазір сапалы, сосын жүйелі, ішінде кездейсоқ кітап жоқ. Және ол кітапты оқып шыққан балалар басқаша ойлайды. Сондықтан олардың сөздіктік аппараты қазақша қалыптасады. Ойы, көрген түсі бәрі ол өз ана тілінде болады. Солай болады. Жабет, осымен болды. Сіз келгеніңізге тағы да айтайын рахмет. Жаңағы ВЛКСМ 100 жылдығына барған
кешірім саған өзім ыңғайсызданып қалдым біртүрлі болып. Мен О. артынша мен ашығын айтайын, мен артынан әлеуметтік желілерден қарадым. Мен енді сол күні 31-ші арнаға сұхбат бердім, Жас Алашқа бердім. Бірақ мен тағы да айтайын, кешірім болғанда маған үміт артып жүрген ел ішінде азаматтар жоқ, мен солардан кешірім сұрап жатырмын. Өйткені олар да ойлап қалған болу керек. Менің де дұшпандарым жетеді ғой, қаралап күйлеген шығар, мен бәрін оқитын уақыт жоқ. Бірақ мен сізге айтайын, оның өзі бір жақсы, қалай айтсам, саяси процесс тұрғында жақсы іс-шара болды, тырнақша ішінде. Неге? Антикоммунистік, антисоветтік тенденцияларды тездетті. Мүмкін осы 100 жылдық болмағанда бәлкім біз әлі де тағы жүре берер едік. Ал қазір уже жұрт басқаша қарай бастады. Бұрын маған мына жерде мессенджер арқылы мен қатарластар комсомолдың 100 жылдығы дейтін оралатып білесі салатын, қазір салмайтын болды. 23-ші февраль. Жоқ, салмайтын болды. Неге? Өйткені мен өзім мына Жас Алаштан 31-ге айтқаннан кейін біраз азаматтар айтты, Әміржан, сен дұрыс айттың. Біз шынымен де ұрпақ алдындағы жауапкершілігімізді ескеруіміз керек. Біз жастық шақ еді, сол кезде гитарамен ән айтып едік, стройотрядқа барып едік, жеміс жидек жинауға барып едік деген ностальгияны ысырып қойып, біз оның ана идеологиялық советтік насихаттың зияны тұрғысынан қарауымыз керек. Әйтпесе ешкім жастық шағын қиғысы келмейді. Рок-н-ролл айтты ма, диско айтты ма, ол басқаша. Оның бәрі комсомолсыз болды. Ал біз егерде соның шынымен де қазақ халқының тарихи дамуына, өркениеттік дамуына 70 жыл кедергі болғанын айтатын болсақ, және ол жастардың аузынан емес, сол мектептен өткен менің аузымнан шығу керек, сіздің аузыңыздан шығу керек. Сол кезде жастар түсінеді. Мысалы, көп адам білмейді қазір ол кезеңнің қандай құйтырқы болған. Ресейлік насихатты тоқтату керек. Өткені қазір Ресейдің каналдарын қарасаңыз, Берияны, Сталинді, Кагановичті бір үлкен тұлға ретінде, реформатор ретінде көрсетіп жатыр. Миллиондаған адамның қанын төккен. Солардың жағымды образдарын жасаған сериалдар шығып жатыр ғой. Міне, меніңше бұл үлкен кешенді және сізбен біздің әңгімемізбен ғана шектелмейтін үлкен мәселе деп ойлаймын. Жақсы, рахмет. Сізге рахмет. Жақсы.